Ассалаумағалейкумдер. Бүгін 2024 жыл 10 шілде. Біз Қызылорда қаласының қалалық ішкі істер департаментіне келіп тұрмыз. Осы жерде Қастер Мұстаханұлы қамауда 30 тәулік алып жатыр деп естіп, соны бар жоғын білейін деп әдей арнайы келгенбіз. Осы жаққа барып енді ішіне кіріп құжаттарын сұрасақ, соттың шешімдерін, олардың бәрін көрсетпей отыр, өзімен кездестірейік десек кездестірмей отыр, соған қарағанда соған күмәнданып тұр, бұл жерде жатыр ма, жатқан жоқ па, ол да белгісіз. Өйткені неге көрсетпейді? Көрсетіп, хабарын біліп, амандығын біліп, не жай болған, қандай статья іліп, қандай статьямен сотталғанын ешқандай айтпайды бізге. Соны бәрі білсін, көрсін деп осы видео түсіріп айтып жатырмыз. Бұл Қастер Мұстаханұлын Қытайға қайттан депортация жасайма деп сондай қауіп болып тұр. Әйтпесе ана құжат жоқ пен құжат жоқ деп негізінде сондай деп айтып тұр. Құжат жоқ болғаннан кейін 30 тәулік бердік деп. Бұл 30 тәулік құжат жоқ адамға 30 тәулік берілмейді негізінде. 3 күннің ішінде анықталып оны шығару керек негізінде. Ал бірақ мыналардың айтысы бойынша 30 күнге қамалған деп айтып тұр. Біз енді соны қауіптеніп тұр. Қытайға қайтадан депортациялана ма деп. Қытайға депортацияланатын болса, бұл кісінің өзінің өміріне қауіп төнеді. Сол үшін соған алаңдап келіп тұрмыз. Жақсы, баршаңызға.